Assalamu alaykum ardakta ayın, armsızlar patça köngüldü, közü karaktı körermen kavum. Otandaşlar koru konvensiyonu emes akcionerlik koğamı kolga algan tın joba, kandaspen gelgen kazna attı habarımızdın kezekti sanın nazarlarınızga sunamız. Әдеттегідей, біздің осы хабарымыздың эфирге шығуына ерекше еңбек сіңіріп, қашанда қолдау көрсететін Нұрсұлтан қалалық әкімдігі жанындағы қоғамдық келісім мемлекеттік мекемесіне үлкен алғысымызды айта отырып, бүгінгі құтты шаңырағымыздың құтты қонағымен таныстыра кетейін. Менің жанымда сонау аспан асты ел деп ауыз толтырып айтатын алып мемлекет, ол қырастындағы Қытай Халық Республикасында қазақтың атын әлемге әйгілеген атпал азаматтың оза шапқан қазанаттың бірі өзімнің әріптесім соны Қытайдағы қазақ телевизиясы мен радиосында қаншама жыл қажырлы еңбек етіп таңдайдың балын тамызған сөздің сөлін ағызған сөз зергері радио теле журналист атақты диктор атағынан атып кетін 8 жылды серінің бірі Серік Әбіл Мырза бүгінгі құтты қонағымыз. Сәке, қош келіпсіз. Қолыңызды алып қояйын. Әңгімені әдемілеп мақтаудың майын тамызып бастап отырғанымда жөні бар, себебі ішім жылып, бүйрегім бұрып, іш тартып тұратын әрі әріптесім, әрі түйдей құрдасым екеуміз 1972 жылғы тышқан жылында дүниеге келген түйдей құрдастарымыз. Ендеше күні бүгінге дейін құрдас едік, бүгін эфирде сырлас болайық. Рахмет. Ал сәке, өзіңіз жөнінде, сіз жөнінде мен емес, баяғы Қасым Аман Жолып айтпақшы қазақтың ақиқатын, өзге емес, өзім айтам өз жайымда дейді ғой. Сол сияқты өзіңіз жайында өзіңіз айтсаңыз. Мына өзі жақсылыққа және жаңалыққа жаны құмар, жамағат көзі қарақты көрермен біз сүйсініп тыңдайтындай сүбелі сұхбат болсын бүгін. Қай елде, қай жерде туып өстіңіз, балалық шағыңыз, бал дәуреніңіз қайда өтті, жалпы осы журналистика дейтін шексіз шетсіз әлемге қалай келдіңіз, әңгімені осыдан бастасам. Рахмет сізге. Енді мен сол 1972 жылы Қытай Халық Республикасы Алтай аймағында Үлімгір деген көлде, Жетірел деген жерде дүниеге келдім. Содан өзім өнер отбасында деуіме болады. Жаңағы бабаларымыз, әжелерімізден дарыған өнер бар, күй бар, ән бар, ақын болған. Балалық шақ сол ауылда басталды, кәдімгідей осы. Бастап шортылы оқуларды оқыл, өздеріңіз осы кәдімгі. Содан кейін кезде осы бір кішкентай дауыстың, Алла берген таланттың өнерге деген өздесумен әдебиетке деген жаңағы өзіміздің жалпы осы өнерге деген құмарлық, құштарлық арқасында осы салаға келіп қалдым. Жүрегімде осы журналистикада мен дикторлықтан бастадым. Дауысыма сай мені диктор қабылдап алды. Содан бері 25 жыл дикторлық болып кәсіби дикторлық істедік. Қазақ әдебиетін және әкімшілік басқару саяси саладан екі түрлі мамандықта оқу тапсырдым. Мына теңіздің тамшыдан таудың тастан құралатын сияқты бұл таудай талап пен бармақтай бат сол бала кезден байқалған шығар. Өз менің көз алдымда сіз кәдімгі оқуда озат, тәртібі үлгілі, тақтаның алдында тақылдап тұрған бастауыштың баласы болып елестеп тұрсыз қазір. Сол мектептен басталды ғой. Оған біреу түрткі болған шығар. Ұшқыннан жалын лаулайды ғой. Әрине, енді ол жаңағы өнерге келуіміз сол жанұядағы өнер иелерінің арқасы деп десем болады. Сонымен бірге ұстаздарым да осылай баулуды. Ол кезде өзіңіз білетін едіңіз ғой, мектептерде кружоктар болады. Әдеби және осы музыка жаңағы көркемөнерді кейін соларда болдық, солардан тәрбие алдық дегендей. Енді ол оқуда жаман болған жоқ енді. Өте тәртіпті момақанды бала болған жоқ енді. Шынын айтайық. Шынын айтайық. Жасымда күрестім, факультеттік спортта біраз болдым. Жаңа 8 қырлы серінде бекер айтпаған екен. Сонымен кейін келе, енді тағдырдың жазуы маңдайға жазғаннан жазбақтан соны сол жолдарды басып келе жатырмыз. Мен 16 жасымда бесігім деген термені сөз музыкасымен жаздым.
жаңағы сол бір 11 жасымнан бастап өлең жазып кеттім. Пионерлер газеті дейтін газет болады ол кезде бізде. Сол сияқты Лерендер деген газеттер болады, сол газет журналдарда өлеңі бастады. Демек Қытайда қазақ тілді мерзімдік басылымдар, бұқаралық ақпарат құралдары болды ғой? Ол болғанда қандай? Әсіресе осы 80-ші жылдар, 90-шы жылдар және 2010-шы жылға дейінгі аралықта ол бір әгі сол кездегі біздің жалпы өркениеттің бір даму жаңағы сондай бір асқақ шыңынан шыққан бір кемеліне келген кез болды. Газет журналдар толып болды, радио, телевизор, жаңағы ауылдардағы радио конкеттеріне дейін бар. Аудандарда радио, телевизия, аймақтарда енді аптаның анау кекінен бастап тұр. Қазақ тілінде сайрап тұр. Қазақ тілінде сайрап тұр әрине. Ал енді баспалар бар қазақ тілінде, газеттер бар, журналдар бар. Шұғыла деген журнал бар, Іле халық баспасы, Шынжан халық баспасы дейді, Орталық ұлттар баспасы дейді. Сонау кекінен бастап бірақ бар. Ол әр ұлтта бар сонау қазақта бар. Демек ол кезде Қытайдың ұстанған саяси бағыт-бағдары дұрыс болған екен. Яғни бір сол бір шуақты, шұғылалы саяси салада мейірлі, сондай бір берекелді, мерекелі жылдар болды деуге болады. Баяғыда тарихтағы Қытайдағы ұлы секірістің кезіндегі жағымды жаңалықтар десеңізші бұл. Ал енді мектептерде қазақ тілі мен әдебиетін оқыту, тарихын танып білу жағынан да кемшін болған жоқ. Кемшін болған жоқ. Қазіргі таңда қалай деп ойлайсыз? Енді бүгінгі таңдағы дәл сол кезімен салыстырғанда және де өзі кемеліне келген жағы да бар, сәл кері қайтқан жағы да бар деп сезінемін. Жақсы. Мектепті бітіргеннен кейін Бейжіңде ғой оқыған жеріңіз, иә? Қандай жоғары оқу орнына және қай факультетті, қандай мамандықты таңдадыңыз? Мен әуелі бірден орта мектепте оқып жүріп жұмысқа шығып кеттім. Мен жұмысқа қабылдап кетті жаңағы өзімнің талантым бойынша емтихандарға беріп қатынасып. Сөйтіп жүрген кезде мен Шинжан университет дейді, соның филология жаңағы кафедрасынан сырттай оқып жүріп қазақ әдебиетін бітірдім. Кейін жұмысқа шықтым. Ал дегенде мен сол ауылда өзімнің туған ауылымда Урултоғай деген елді мекен жаңағы ауылдан сонда жұмыс орналастырдым. Онда ол кезде мәдениет саласында әнші болдым, термеші болдым. Одан кейін Алтай аймағына бардым. Онда диктор болдым, жұмыс істедім. Одан тілші болдым жаңағы журналист саласына. Одан Суарға шақырды. 4 жылда сол баспалдақты Суарына Шинжанға келдім. Шинжан орталығы Үрімжі қаласы дейміз ғой сол жерде. Шинжан халық радио стациясы дейді. Ол жаңағы ханзу, ұйғыр, қырғыз, моңғол жаңағы қазақ тілдеріндегі 5 тілде жұмыс жасайды. 5 тілдің ортақ бірлікте әдебиет көркемөнер бөлімі бар. Содан басқа әрқайсы ұлттар бойынша редакция бар. Сол бойынша өздерінің өз елдері каналдары бойынша жұмыс жасайды. Сонда өте кемелді болды. Мен сол жаңағы 5 тілде ортақ әдебиет көркемөнер бөлімін 2000 жылдан бастап басқардым. Сондай қосымша жұмыстар атқарып жүрдік. Бәрекелді, Қытай Халық Республикасында жүріп, қазақтың тілі мен ділін, өнерін, әдебиеті мен төл мәдениетін, тарихын таныстырып, мына ата жұрттағы ағайындармен тарихи тамырымыз ажырап қалмасын, ал шекараның арғы шебінде жүрген қандастарымыз өзінің анау тараған алтын тамырын ұмытпасын деп ұлттық құндылықтарды ұлықтап жүрдіңіздер. Әне сондай болатынның себебі біз жалпы осы жақтағы ақындар әуелі енді Абай атамызды айтатын болсақ, Мұхтар Әуезовтің трилогия Абай жаңағы Абай жолы 4 кітабын Абайдың 125 жылдығында біз толық оқытып радиодан тараттық. Күніне жарым сағаттық уақытпен 162 күн тараттық. Оны Абайдың 65 жылдығында, 70 жылдығында да қайталап беріліп тұрды бұл. Демек біз Абайды жаңағыдай толығымен оқытып, аудио кітабын шығарған біз Қазақстаннан да бұрын істедік, әлемдік тұңғыш дегенбіз. Біздің радионы Моңғолия, сырт Моңғолияда жақсы тыңдайды тыңдармандарымыз. Бұдан кейін осы біз шекаралас райондар, жаңағы Семей, тарбағатай өңірлер, Алтай өңірлерінде толық тыңдатып тұрды. Демек мына телевизия эфирі және радионың әуе толқыны арқылы Абай жолын оқып, қазақтың шынайы болмыс бітімін, тарихын, ата дәстүрі мен салт санасын жаңғыртып отырды дейсіз. Рахмет. Бір жаңағы
abayatımız emes köşbendiler misal yesin solu bizde tolıp berildi bu jaqta biraz gavittin sabittin el bizim bunu plastiklerdi çıkarmaları o dönen akımlarımız ana alıp jaqa özümüz aytkan Qasım bolmasın kip kengimiz muhtarımız jaqa bu jeter bu bizim akımlarımız sol kişilerin Muqagali Makatayev sol kişilerin bırak Tölegin Aybergen barlık ölümdörün biz sol jaqta Ferize Oğarsınova barlığın kalıpka nesikatta dir kezinde nesikatta tutturduk. Enderin en dengeyinde. Misal şemşenleri olmasın, meyli jağın rüksat tilin deyiptin en büyüleri olmasın. Her kaşan biz künle kalıpın kulağına kuyup durduk. Bana geldi, jana Tölegin deyip kaldınız. Bir söz bunun kuyruğun bir söz tötöp deyip kaza. Tölegin, jalp sağınış lirikasın keremet surettegen ağın koy. Kajet yerinde katıgezdikpen, katalık kerek desek de adamın zangar ululuğun sen sağınışmen esep de. Onsız sen tipti tulpar da bolsan kosula almaysın Katar'a äweli. Äbden sağınıp almay şıwışı olmaz safarga deydi. Sırtta jürdiñizde kudayşılığın aytkanda tuğan yerge ata mekenge degen sağınış boldu. Diye sol kadimgi mına Sararğanın sapırgan kımızınday sabasına siymaған sağınışты қалай бастыңыздар, қай жылы Қазақстанға оралдыңыздар, немесе тарихи отанға, отанмен қайта табыспай тұрып келіп кеткен жағдайларыңыз болды ма? Әрине болды, енді бұл ұзақ әңгіме ғой дегенмен де әуелі ел егемендік алды дегенде алғаш Совет Республикасы тарап жатыр деген кезде біздікі қашаналар екенде басқа республикада алып жатқан кезде қамшылап қайшылап отырдық десеңші енді сағат сайын демейді, минут сайын құлағымыз түрілді, есіміз елеңдейді, жаңа жан жүрегіміз солай соғылып болып тұрды. Егемендік алып дегенде әрине ерекше қуандық. Бұл бұрыннан бері сағыныш, бұрыннан бері сағыныштың бір белгісі тек радионың өзін, шалқар радиоларымыз Алматы, Алматыда сөйлеп тұрмыз деп бастайтын шалқар радион, біз орда тыңдайтынбыз ол кезде. Тыңдатпайды ғой кейде жаңа біздің енді ол жақтағы жүйені білесіз әр жердің өзінің идеологиясы бар деп сонымен мен алғаш біздің жақсы көретін ағалар сырлас сыйлас ақындар мына фазаосында жүрген алмас ахметбектер мына көк тудың желбіреген жазған тұрсынжан мына қазіргі евразиядағы иә зәкен сол сияқты ағаларымыз алғаш жақсылық сәмитұлы қаһарлы алтай деген ұрамыздың сол кісілер алғаш көшті бастап кеткенде біз қашан кетер едік деп жүрдік бірақ енді сабақ дейін сәтімен сәл кешігіп кетіп қалған жайымыз бар енді ол тағдырдың жазуы солай болды деп ойлаймыз содан мен алғаш осы жақта жаңа айтып қалдыңыз ғой сағынышты қалай бастаған ол жақтағы сағынышымыз дәмбіз әнмен басып жүрдік мені жаңағы әкем тоғыз ағайынды болған еді соның бесеуі Монғолияға бөлініп кеткен төртеуі біз жақта қалған екен сонымен Монғолиядағы туыстарым 92 жылы бірден алғашқы көшпен бірге осы жаққа жетті есік қаласынан сарқандтан орын алды талдықорғаннан солай жүрді содан 2003 жылы сол кісілерді сағынып енді бір мүмкіндік болып мен келіп қалдым келіп қалып осы жерде бір айдай жүріп жалпы аралап енді сондай бір өзіңдегі сағынышты мауқыңды басып дегендей туыстарыңды көріп елді көріп жерді көріп үлкен тебіреніспен қайттым қайтқаннан кейін тағы да ойлай бересің бірден келейін десең енді әртүрлі жағдай болады жұмысың бар тірлігің бар қоғам өмірді өзіңіз білесіз сан түрлі жолда сонымен сағыныш деген ән жаздым жаңағы ағамның есікте тұратын сол музыкасында сөзінде соны жаздым енді осыған мен аннотация жасай кетейін бұл жай ән емес сағыныш деп отырмыз ғой сонау қазақтың текті қанымен және рухы биік жанымен туған жердің шаңымен саясаттың лаңымен тәуелсіздік таңымен Серік Әбілдің әнімен жеткен сағынышты ой рахмет Bir kere daha şuratın tatlan
kırdın ayağı esip mekan ay. Birgen nur birgen külüm degen kün birgen Alataudun bauray ağa janın aulay özdörümdü sağındım sözdörümdü sağındım kıymay qarap qalgan bir közdörümdü sağındım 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 Köşerken Alamatının batısı tas yerin dayal Oylağanda közünge jas geri dayal Kırayın bir güç komur Jambul sarar kal Ağayın jurt ne degen tas derine Bak birgen nur birgen Külüm degen kün birgen Alataudun bauray Ağa janın aulay Özdörümdü sağındım Közdörümdü sağındım Sıbırlasıp sivaskan Sözdörümdü sağındım Sağındım, sağındım, sağındım Haydi! Astana men Türküstan Kaldı Qorğanay Alatay oral atırau Kökşe ordamay Kanım birge bolğan men Dämim bölek al Ota köngül sirede Turmas bozdamay Bak birgen nur birgen Külüm degen kün birgen Alataudun bauray Ağa janın aulay Özdörümdü sağındım Közdörümdü sağındım Sıbırlasıp sivaskan Sözdörümdü sağındım Sağındım, sağındım, sağındım Sağındım, sağındım, sağındım Ey, bana geldi! Son bir setler doyduysam günü bugün cılağım bile. Özü kanday, sözü kanday Anımın kızganosu hanımının Туған жерді, туған елді, бауырымды, ауылымды сағындым деген әніңіз жанымның жүрек қылын шертті. Рахмет. Ал енді өзіңіздің әніңізден қалың қазақтың әніне қарай ойыссақ. Біз сізге көздің майын тауысып, көздің майын табысып, таңды таңғырып, талай ғасырлық тарихы бар. Көнеден жаңаға, бабадан балаға мұра болып жеткен қазақтың әндері мен күйлерін жинағаныңыз жөнінде құлақтармын. Hoş şöndetseniz. Şimdi sonunda bir mümkündük oldu mu? Can aykıttım koy. Önür bölümü başardım. Sosun gün özümüzden özüm önür adamı buldum. Şimdi babalardan gelecekten külörü bir şahsı bilemiz. Biz de yandan o Beysenbi dönemi bayılı deyken mümkün tarihte günde ışık şetmesinde borunu bülük. Kompozitör atamız buldu. Sonra gözde de Kunanbay dağımla konakka şakırgan adam bulan. Сол кезде 6 ай болып тұрған кезде чегара жоқ кезде сол өңірдегі 4 бидің бірі болып сол Суар өңірін басқарған 4 бидің бірі болған адам соғыстерді ойлап тарихи күйлерді ойлап біздің радиодағы жалпы алтын қорды ойлап бұл ертең қалай болады осыны бір жинау керек қой деп алтын қорға біз жыл сайын ән күй алып тұрамыз осыларды ыңғайлап жинап мұны керуен саз деген атпен Шиньян қазағының және Қытай қазағының дейміз ғой енді сол 500 күй 500 күй 500 күй мына ішінде бұл жаңағы неменемен шыққан өзі табақтармен шыққан 500 күй оны кейін біз жаңа компьютерде бәрін өңдетіп одан 500 күйдің алдындағы 300 күйдің шығу тарихы қалай екен соны бірақ жинап өзім оқып алдына оқысам оқып тарихын білгеннен кейін барып тіпті жақсы түсінеді ғой көп адам түсіне бермейді содан бір бөлім сызғы күйлер бұның ішіндегі жаңағы жалпы сол жақтағы енді кейінгі біраз аптырыл күйлер бар халық күйлері бар дегендей сонымен 500 күйді алдын алуға мен шығардым бір кезде сонда таспаға жазып тасқа басып бірақ қалды иә мына тарих өшпейтін бұл тарихи мұра бұл жаңа 500 күй одан кейін 200 ән бар иә сосын мынау жаңағы 200 ән Шаңырағымызда шалқыған әндер Қытай қазақтарының Қытай 200 200 әні ол бұл көбі негізінен халық әндер содан кейін термелер мынау негізінен халық әндер кейінгі аптырлық әндер бұны жай әндер болмады онда негізінен
200'den bunu görüyoruz. Menişe bundağı ənderdin bəri bir deyip, osu Kazak'tan ulu dalasının özünde joğ ənder çıxartıdı. Bir neğizden öte sirel etdi, uşaqta sirel etdi. Yerdede kalıq ənderi ağızdan ağızğa folklor üretimde tarap oturgan o. Sol öşbey kalan, öşbeytin iz, ölmeytin mura bu. Mene osu oraya gelgen osu yerde mümkündükti mülçü vermeye aydayın. Sakin meneki Kazak, Kıtay Kazaklarının 500 küyü, jäne Kazaklarının 200 әні бол. Бұл сан ғасырлық сарқыттай сақтап, сарымайдай баптап, сандыққа салып сақтаған дүниелер бұл. Саф алтындай дүние. Міне, сәке, осыған өзі маңдайының тері ерен еңбегісінген азаматтың бірісіз. Міне, Серік Әбілмен бірге тарихи отанына оралғанда, мынау ұлы даламызға қазақ еліне жеткен қандаспен келген қазына деп біз осыларды ауыз толтырып айта аламыз. Мында бір рахмет сізге. Осымен бірге біз жаңағы мынау осы жұмыстар істеу барысында сіз мынаны көрдіңіз, мынау қытайша тяңы жаға деген сөз аққу саз деген. Аққу саз. Ал енді біз қазақ өзі аққуға болаймыз ғой өзімізді. Содан қазақтың бір топ қалған әндері мен және әйгілі автордың әндерінен 50 әнді Қытай тіліне аударып, оған клип түсірді. Сол 50 әнді, 50 әнді клип түсірді. Мына аққу сазы. Демек бұл аққу сазын қазақтың әндерін Қытай тіліне аударып, Қытай тіліне аударып, сол Қытай елінде де кең таралуына. Қытай елінде кең таралып, әлемдегі Қытайдың есу қолымен бұның ішіне жаңа клипті түсіру барысында қазақ даласы қандай екен, қазақтың даласы мынау деп толығымен қазақтың даласын, тұрмыс салтын бұның ішінде, өзен өлкесін бірақ негізінен ішіне көрініске кіргіздік. Болашақта бұл қазақтың даласының куәсі, қазақ даласының сол кездегі куәгері болып қалатын. Міне мына тастаға бұл орысша жесткий диск деп жатады ғой. Міне бұл қазақша қазақ тілімен айтқанда тасқа басқан тарихта қалатын дүние. Міне қандаспен келген қазына деп осыны айтсақ құп жарасады. Сонымен бірге жаңағы 300 сағаттан астамнан тұратын көшпенділер бар, біздің махаббат қызық мол жылдар бар, ұлпан дейміз жаңағы менің әуезовым қатарлы 10 романды үлкен албом етіп, соны да осындайды жазып, баспада түсіріп, ол жақта тараттық, соны тағы да үш жерге әкеп, мынау жаңағы қазынаға, біздің қорға, бәріне радиоға, бәріне тапсырдық. Міне орайы келген осы тұста көз тігіп, көңіл аударып, назар салып отырған біздің көрермен қауымға айтамын, міне біздің арқа тұсымызда тұрған осы дүниенің барлығы Қытай тілінен, қазақ тілінен, қазақ тілінен Қытай тіліне аударып, мына ойдағы қырдағы қазақ өзінің тарихи тамырынан ажырап қалмасын, ата дәстүріне қашанда құлағы түріп, назары қанық болып жүрсін деп жасалған жақсы дүниелер бұл. Сәке, жаңағы біз романдар туралы айттық қой. Енді мынау қазақ елі істемей тұрған кезде тұңғыш аудио кітапты Әуезовтің төрт кітабын жаңағы Абай және Абай жолы, Абайдың өлеңдерін, Абайдың қара сөздерін, сол Әбіш Кекілбаевтың ұлы дария, анау күй дариясын, жаңа шұғаның белгісі Бейімбет Майлиннің, Ұлпан, осы сияқты бүкіл жаңағы прозалық шығармаларды біз тұңғыш рет аудио кітап қылып осыдан 20 жыл бұрын шығардық. Сөйтіп эфир арқылы әуе толқынында халыққа тараттыңыздар. Ал енді халыққа тараттық, елді ауызға қараттық, енді елге сабақ дейін сәтімен сәл кейіндеу келдік дедіңіз. Қай жыл келдіңіз, оның үстіне сіз әлі сіз арқылы өзіміздің көңілімізді өзіміз аулап қояйық та, менің жуырда бақилық болған ұстаз тұтқан асыл ағамның бірі Әмзе Қалмырза, Қамза Көктәнді дейді, сол кісі айтушы еді, өзіңді өзің мақтамасаң мақтаусыз қаласың деп. Біз 72 жылдар әлі қылшылдаған 40-тың ішіндегі жігіттерміз ғой, мейлі ол 40-тың 9-ы болса да дейік. Әлі ердің жасы 50-ге енді келеміз. Елге қашан оралдыңыз және енді қазір өзіңіздің ата мекеніңіз ғой, ата бабаңыздың кірдік қан тамған жерде қандай қызмет атқарып жатырсыз осыған кесек? Мен келгелі 23 жыл, енді бір жыл Алматыда келіп тұрып, сол жердегі туыстар да бар, алла бермен, ежелмен танысып тұрдық. Келесі жылында осы жерде ұлттық академиялық кітапханаға қазіргі басшымыз Үмітхан Дәуренбекқызы Малбаева жұмысқа шақырды. Сонымен әзір осы ұлттық академиялық кітапханада жұмыс істеп жатырмыз. 3 жыл дейсіз бе келдіңіз? Келгеніме 3 жыл болды. Онда жылда ғана келдіңіз? Иә, жұмысқа шыққаныма енді мынау 1,5 жылдың жүзі болды мына жерде. Одан кейін не дейміз,
Bu жерде де бул бир тамаша, үлкен бир сарыталы агорд экен, улуттук академиялык кітапхана дегенбиз. Мен келгенден кейин де облыстык арналы арна бир үлкен осы дыбыш жазып студиясын курду. Азыр сол жерде жаңа әдеби мәдени жумуштар менен бирге жаңа енді сол бурунку істеген жумуштарын көзүнүн казак тил прозалык поэзиялык чыгармаларын аудио китеп жасап жатırmız. Келгенден кейин де бул анау ustazın rolü bu trenden o Ebu Nesir Elparevi babamızın 1775 yıl oldu soğan arna Enver Elcan'ın 1750 yıl oldu Abay Kınanbayev'in 1775 yıl oldu. O ultra akademiyalı kitapkanı o bizden kadimki tonun ışkı bağınday birge tuğan bağırday ertestik ıntımaktaslıkta jürgen Hasiyet Karaşanırak'tan biri. O şunda da bizim ultra kitapkanımız bir akıl oyunun orlası siyahtı o. O zaman özünün stüdyası var. Dışazım stüdyası var. Dışazım stüdyası var. Sonra bu trende Enver Elcan'ın ustazın oralı o. Sonunda bir Oral Hanbökö'nün Saytan Gölber, Alibi Gaskar Bağamızın indi, Altay'da Altın Küzeli deyken siyahtı. Şimdi bir yıl, sonunda yazdım ben bu trende, şurada o. Şimdi hazır, Karşı Muhan Babamızın bir yıl, nükkan toyu koydu. Yen Meri Toy. Yen Meri Toy. Sol boyundan sonra Karşı Muhan deyken, Han Muhan'a. Kal Muhan, Yen İsebay. Sol romanı yazıp atayım. Tamaşa. Енді елге бір қызығы біз осы тәуелсіздік таңымен бірге 91-де, 92-де ұлы көшпен келген талай қандастарымызбен тамаша сұхбат құрып жүрміз. Ал сіздің келгеніңізге мына 3-ші жыл енді болып жатыр дейсіз. Ол отбасыңызбен оралдыңыз ба? Енді ол өзіңіз өсіп өнген өлкеде ағайын, туыс, бауырлар қалды ма? Әлде бәріңіз ауыл аймағыңызбен, бота тайларыңызбен келдіңіз бе? Енді сол мендегі сағыныш бір өкініш дейсің ғой енді. Мен жалғыз оралдым, себебі солай болды. Енді отбасыммен келдім ғой әрине, отбасыммен келдім. Туыс туған ағайын олар келе алмады енді қазір. Енді жасырмай айтайықшы. Сәті болатын шығар. Екеуміз бар әңгіменің ә дегенде сөз ығыты келгенде әңгіменің басында айттым ғой, өмірде құрдас эфирде сырлас болайын. Біреу шынын айтамын деп сырын айтады. Ал енді ол елде қалған қандастар, ол сіздің туған туыс бауырларыңыз деген сияқты, өз өз тарихи отанына оралу ойында бар ма? Әлде болды біз енді осы жерде тамыр тартып қалдық қой, енді жастар барсың, сендер барыңдар деп қалып кету ниеті бар ма? Жоқ, жалпы. Әлде не кетеді? Жалпы әркімнің жүрген, жүрегінде жүрген бір сағыныш жоқ емес бар. Түбір олып деп ойлаймын. Енді сізбен біз кішкене мен мемлекеттік ақпараттық саясатқа қызмет істеген адам бірмін. Өзіңіз де солай, сондықтан бір әсіре сақтық жасап отырсыз ба? Әлде бір саяси сарындағы әңгімеден қашып отырсыз ба? Біздің елге, ата жұртына оралуға, тарихи отанымен табысуға шекара кеден қызметінің кесірі тиіп жатыр ма? Әлде кеңселік кедергі көп пе? Немесе мына кейінгі бір жарым жылдан асқан мына жаһанды жайлаған індет кедергі болып жатыр ма? Меніңше соның бәрінің, әрқайсысының өзіндік себебі бар ма екен деп ойлаймын. Бәрінің де өзіндік себебі бар деп ойлаймын мен. Әйтпесе келмеймін деп отырған қазақ жоқ десеңші. Жоқ, әрине жоқ. Жақсы, енді шын айтып көрейік, өзім де ән десе, біз қазақ осы ән дейтін, өлең дейтін, өлең десе құлағы елең дейтін дейміз ғой. Кәдімгі ән десе қазақтың қара өлеңі десе қамыс құлағын қайшылап түретін қазақтың біреуіміз. Сондықтан мынау ән, жыр, әдеби мұралар жөнінде әңгіме қылдық. Енді тағы бір ән салып беріңіз. Сіздің жаңағы әншілігіңізді, жыршылығыңызды, кезінде тектөнер термен айтқаныңызды, дикторлығыңызды, тіпті күреске қатысқан балуандығыңызды барлығын мен бекер дәріптеп отырған жоқпын. Себебі ақылдың кені, ақынның алыбы Абай айтады, жақсыдан үйрен, жаманнан жирен дейді. Біз 40 дейтін қырдың төбесіне шығып, 50 дейтін елге ентігіп келе жатқан емес, ентелеп келе жатқан қазақтың бөгіміз. Бізден кейін мына ордабызда 30-дағы 20 дейтін жасында жарқыраған жастықтың ауылында жүрген жастар үлгі өнеге алсын. Сіз сияқты төң шіркін әмбебап азамат екен, сегіз қырлы бір сырлы азамат екен деп жақсыдан үйренсін. Тағы жақсы әніңізді тыңдайық, сонымен эфирді түйіндейік. Рахмет. Жаңағы ұстаз жайлы сөздерді айтылдық қой елге бәрі. Енді мен жерде менің әжемнің есі дейтін кітап тұр. Әжемнің қолында өстім.
Мен әдебиетке келуім сол әжелеріміздің жаңағы таңнан таңға айтатын, әлдилеп ұйықтататын өзі. Әніміз әженің әлдиінен жалғасқан халықпыз ғой біз. Бесігімен. Сол әжем арнаған әнім бар, әжемнің елсі дейтін әнім. Өшірді бір 15 жыл болды, Алтынай Жорабаева дейтін әншіміз айтып жүрді. Біраз әндерімді айтып жүрді, өшір жұлдыздар. Сол әжемнің есін айтшы бірейін. Тамаша. Ансау мен ауылымның ақ қайнарын, алтына ақ боз үйдім, ақ байладым. Кеңсірігім келіп тұрмын, сабадан сарғымыздың таттай дәмін. Туған елім тызармын тұлығына, қымызың қуат болған қызылына. Есіктен жер ошаққа ереңдеймін, әжемнің иісі кетіп мұрыныма. Аққуға сайдың көлде саңқылдайды, саялы сарайым ай салқын жайлы. Киелі киіз үйдің іргесіне жусан деп жұпар самал аңқылдайды. Туған елің қызармын тұлығыма, қымызың қуат болған қызылыңа. Есіктен жер ошаққа ереңдеймін, әжемнің иісі келіп мұрыныма. Сарқылмас көңілімнің күйі сынығы, тағдырым сағынышты сыйы сынығы. Ақ үйде ақ жол тілеп қалып едің, әжем ау сағындым ғой иісіңді. Туған елің қызармын тұнығына, қымызың қуат болған қызылына. Есіктен жер ошаққа елеңдеймін, әжемнің иісі кетіп мұрыныма. Есіктен жер ошаққа елеңдеймін, әжемнің иісі кетіп, әжемнің иісі кетіп мұрыныма. Сәке, біз айтармыз бірге талай әнді де, әнсіз мынау ғұмырымыз мәнді ме? Ғашықтар бар әңгімесі таусылған, ал махаббат таусылмайтын әңгіме дейді Мұхтар Шаханов ағамыз. Елге, жерге, ұлт пен жұртқа деген махаббатыңыздың оты маздай берсін. Мыңда бір рахмет. Ендіше, ал көзқарақты көрермен қауым, мына аз кем сұхбат құрдық, енді оны көңіл таразысына, өзінің талғам таразысына салар, сіздер үшін қандай сұхбат болғанына өздеріңіз төрешісіздер. Мінекей алтын уақытын қиып, арнайы ағынан жарылып, ақжарма тілегін арнап, әсем әндерін шырқаған қандасымыз, бүгінде Қазақстан Республикасының азаматтығын алдыңыз ғой. Бүгінде міне қазақтың қазанаты, Қазақстанның азаматы Серік Әбіл Мырза. Бүгінде ел ордасы Нұрсұлтан қаласындағы Қазақтың ұлттық академиялық кітапханасында еңбек етіп жүрген белді де беделді қызметкердің бірі. Ендеше елге, жұртқа, ұлтқа берерімз көп болсын әлде де. Мынау биыл егеменді еліміздің еңсесін тіктеп, қарыштап дамып, қанатын кеңге жайып келе жатқан Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығы. Демек, олы көшке де 30 жылдың жүзі. Ендеше құтты қонақ келсе қой егіз табады дегендей, осы егіз қуанышымыз
uzağından süyündüre versin. Bir rahmet sizin. Жақсы сәлем.